Аллергияны тудыратын аллергендер өте көп. Оның арасында шаң, тозаң мен өсімдік иісінен қозатын түрлері күн жылығанда қатты өршейді. Медицинада мұны маусымдық полинез деп атайды. Аллергия организмның белгілі бір антигенге кері әсері. Ол иммундық жүйе бұзылғанда пайда болады. Ауру тұқым қуаламайды. Бала тек ата-анасында бар түріне бейім болады. Сонымен қатар күйзеліс, шамадан тыс шаршауды аллергия тудырады. Сондықтан қызару, құшу сияқты белгілер білінгенде бірден дәрігерге көрінген абзал. Алдымен адамның қандай затқа аллергиясы бар екендігін анықтаймыз. Ол жаз айларында қан сараптамасын жүргізу арқылы, ал қыс айларында дәтіркендіргіштер енгізу арқылы белгілі болады. Содан соң оның бойында басқа аурулардың бар жоғы тексеріледі. Мұның барлығы анық болғаннан кейін барып, ем тағайындаймыз. Емдеу ісі әркімге әртүрлі жүргізіледі. Сондықтан дәрігерлердің нұсқаулығынсыз дәрі-дәрмек ішуге болмайды. Ол адам бойындағы басқа ауруларды асқындыруы мүмкін. Уақытылы ем шаралар қолданбасаңыз, аллергия асқынып, демікпе, талықсу, анафилактикалық шок, квинге сігісінде ауруларға шалдықтыруы мүмкін. Сондықтан жас талғамайтын дертті дер кезінде емдеуге асығыңыз.